Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Тараптар әңгіме барысында екіжақты ынтымақтастықтың Қазақстан мен Ресей арасындағы саяси және сауда-экономикалық байланыстардың оң қарқынымен дамып келе жатқанын атап өтті. Сонымен қатар биыл қыркүйек айында өтетін Ресейдегі Қазақстанның мәдениет күндері жайында әңгіме қозғалып, гуманитарлық саладағы диалогты одан әрі ілгерілетудің маңыздылығы сөз етілді. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин алдағы кездесулер кестесін талқылады. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев еліміздегі Ресей Федерациясының төтенше және өкілетті елшісі Алексей Бородавкинмен кездесті. Басқосуда тараптар Еуразиялық экономикалық интеграция аясындағы әріптестік және ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Елбасының айтуынша, Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынас өзара сенімге негізделген. Бірлескен 10 мың кәсіпорын жұмыс істейді, әрі Ресей экономикалық тұрғыда еліміздің ең ірі серіктесі. Дегенмен, екі ел әріптестігін әлде тереңдету үшін бірлескен іс-қимылдар қабылдану қажет. Осы ретте қос мемлекетке ортақ кәсіпорындар құруға көбірек көңіл бөлу керектігі айтылды. Енді Ресей елшілігі өзара достыққа негізделген байланыстарды одан әріде нығайта түседі деген сенім зор, деді елбасы. Өз кезегінде дипломат Нұрсұлтан Назарбаевты Ресей халқы ерекше құрметтейтінін жеткізді. Ресей халқы сізді тәуелсіз Қазақстанды құрушы және оның басты сәулетшісі ретінде құрметтейді. Оның үстіне сіз еліңіз таңдаған стратегиялық бағыттың, оның ішінде Ресеймен орнаған берік байланыстың кепілі болып қала бересіз. Елшілік екі ел арасындағы келісімдердің орындалу үшін нәтижелі жұмыс істей береді. Россия наш самый крупный экономический партнер. Все годы своей работы я строил отношения доверительного, близкого. И основной договор о дружбе и сотрудничестве с 1992 года, потом союзничество, обращенный в 21 век, основополагающие наши договоренности, как вы помните. Наши частые встречи с Владимиром Владимировичем в политическом плане говорят сами за себя. Россия остается основным нашим союзником и партнером по всем направлениям. Мы дорожим этими отношениями и будем развивать. Поэтому курс наш вот такой, и я надеюсь, что вы будете всячески способствовать дальнейшему сближению, дальнейшему повышению мер доверия и дружеских отношений между нашими странами. Қазақстан президенті мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Анар Жайылғанованы қабылдады. Кездесуде агенттік басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевқа президенттің кадрлық резервін жасақтаудың негізгі аспектілері жөнінде егжей-тегжейлі баяндады. Мемлекет басшысы аталған бастаманы жүзеге асырудың ерекше маңыздылығын атап өтіп, жалпы іріктеу үдерісінің барынша ашық болуын қамтамасыз етуді және барлық мүдделі тұлғалардың онлайн платформа арқылы қатысуына жағдай жасауды тапсырды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін сондай-ақ Қытай Халық Республикасының елшісі Джан Соянды қабылдады. Елші Қазақстан мен Қытай арасындағы стратегиялық серіктестіктің қазіргі ахуалы мен келешегі жөнінде өз ойын ортаға салды. Сондай-ақ биыл қыркүйекте Қазақстан Республикасы президентінің Қытайға жасайтын алғашқы мемлекеттік сапарына дайындық барысы туралы баяндады. Президенттің пікірінше алдағы сапар Қазақ-Қытай қатынастарындағы маңызды оқиға. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан тәуелсіздігін алған сәттен бастап екі ел арасында екіжақты ықпалдастық пен халықаралық күн тәртібіне қатысты барлық мәселелер бойынша ашық әрі сындарлы диалог орнағанын айтты. Мемлекет басшысы осы дәстүрді жалғастыру керектігін атап өтті. Қазақстан Қытаймен жаңа технология, ауыл шаруашылығы, сондай-ақ мәдени гуманитарлық салалары бойынша ынтымақтастықты дамытуға мүдделі, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Еліміз кәсіби деңгейі жоғары мамандар дайындайды. Әсіресе үкімет басшысының тапсырмасынан кейін 20 кәсіптік стандарт әзірленген. Жыл соңына дейін олардың саны 480-ге жету керек. Бұл мәселе бүгін біліктілік жөніндегі ұлттық кеңес отырысында талқыланды. Жиында премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев алдағы 4 айдың ішінде осы жұмыстар толық аяқталуы керек деді. Бұған қоса ол қазіргі экономиканың сұранысына сай мамандар даярлығы өте өзекті мәселе екенін алға тартты. Басқосу барысында осы бағытта атқарылып жатқан басқа да шаралар сөз болды.
Должен быть ответственность. Осы тапсырмаларды орындау үшін әрбір министрлік басшысы мен орынбасарлары өз саласындағы кәсіптік стандарттарды дайындау қажет. Бұл тапсырма осыған дейін де елбасының 100 нақты қадамында көрсетілген болатын. Сондықтан әр тарап бұл жұмысқа үлкен жауапкершілікпен қарауын сұраймын. Жауапкершілік болған жерде нәтижеде болады. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов Қарағанды облысында медициналық сақтандыруды енгізу бойынша пилоттық жобаны іске қосты. Айта кету керек, Қарағанды өлкесіндегі барлық медициналық мекемелер кешенді медициналық ақпараттық жүйеге көшірілген. Жаңа жүйе науқастардың диагноздары, тағайындалған дәрі-дәрмектер мен рәсімдер туралы барлық анықтамаларды бірыңғай дерекқорда сақтауға мүмкіндік береді. Медициналық сақтандыру жүйесін тестілік режимде енгізуге республикалық бюджеттен 2,3 миллиард теңге бөлінді. Қазір аймақта 549 мың жұмыс істейтін азамат міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне жарна салған. Төлемдердің бүгінгі күнге жалпы сомасы 15,4 миллиард теңге. Ертең осы жоба басталғаннан кейін әр мекеменің деңгейінде дәрігерлер, қызметкерлер оларда осы жұмысқа қатысу қажет. Өзіміздің қарапайым азаматтарға, науқастарға осы жаңа пилоттық жобаны түсіндіруге мүмкіндік болу ашу керек. Оған біз жұмыс жасап жатырмыз. Медициналық сақтандыру ол бөлмейді, жекеменшік па, мемлекеттік па жұмыс берушілер. Қазіргі күнде барлық жұмыс берушілер осы өздерінің жұмысшыларына жаңағы сақтандыру қорына ақша төлеп жатыр. Төлеп жатқан деңгей өте жоғары деп айтуға болады. Қарағанды облысында дәрігер тапшылығы баспана беру арқылы шешіліп жатыр. Бүгін Абай қаласында 13 жас маманға қызметтік баспананың кілттері табысталды. Толығырақ аймақтағы тілшіміз Айнұр Абдиева әңгімелейді. Алиджан Бекулиев медициналық жоғары оқу орнын 1 ай бұрын тамамдап, Абай қаласындағы орталық ауруханаға жалпы хирург дәрігері қызметіне қабылданды. Бүгін жас дәрігер отбасын жаңа баспанаға көшіріп, қуанышқа бөленіп отыр. Жас мамандарға осында 2 бөлмелі пәтер беріп жатыр. Өте қуанып, тек қана коммуналдық шығындарды ғана өзіміз төлейміз, қалғанның бәрі тегін болып есептелінеді. Үлкен септігін тигізіп отыр. Бізге барлық жағдай жасалынып отқаннан кейін бізге тек қана жұмыс істеу керек. Жас мамандарға қызметтік тұрғын үй қаладағы көп қабатты үйдің бірінен берілді. Пәтерлерді жөндеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 75 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Дәрігерлерге табысталған баспаналар күнделікті өмірге қажетті тұрмыстық техника, жиһаздармен жабдықталған. Ең үздік деген республикадағы жас мамандарды шақырып, соларға бүкіл жағдайын жасап, үйдің ішінде жиһазын барлығын жасап беріп отырмыз. Сондықтан да мен біріншіден осы келген жас мамандарды шын жүректен жаңа қоныстарымен құттықтап, екіншіден Абай қаласы ол үлкен дәстүрі бар қала. Бұл жерде өте жақсы адамдар тұрады. Міне сол кісілерге сіздер жаңадан осы жаңа қалаға кеп, осы қаладан жаңа бақыт табады деп ойлаймын. Айта кету керек, Абай қаласына бұл жолы еліміздің түкпір-түкпірінен жалпы тәжірибелік дәрігерлермен қатар анестезиолог, невропатолог, офтальмолог мамандары келді. Қазір қалалық аурухананың құрамы дәрігерлермен толық қамтылды. Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Қарағанды облысы, Хабар 24. Қарағандыда табиғат қорғау инспекторы Ерлан Нұрғалиевтің өліміне қатысты сот алды тыңдау өтті. Жауапқа Қызылорда қаласының 7 тұрғыны тартылмақ. Оның 3-еуі адам өлтіру, ал 4-еуі заңсыз аңшылықпен айналысты деген күдікке ілінген. Айта кету керек, қарсы тараптары негізгі сот отырысы басталмас бұрын істі қайта тергеуге жіберуді сұрап отыр. Нұрғалиевті өлтірді деген күдікпен қамауда отырғандар Берік Ахметов, Мұрат Шөкілдеков және Қайрат Ақшанов. Сот алды тыңдауларда айыпталушы тарап тергеу толыққанды жүрмеді деген уәж келтірген. Қорғаушылар болса қамаудағылардың қасақана кісі өлтірмегенін айтады. Соған орай кісі өлтіру бабын жарақаттау бабына ауыстыруды сұрап, қайта тергеу жүргенін қалайды. Ал жәбірленуші жақ керісінше қамауда отырғандардың қасына қалған 4-еуді де қосу керек дейді. Өйткені олар қылмысты жасырып, құзырлы органдарға хабарламаған. Естеріңізге сала кетейік, оқиға 13 қаңтарда болған еді. Табиғат қорғау инспекторлары браконьерлердің ізіне түсіп, қуып жеткенде 2 инспекторды 3 браконьер соққыға жыққан. Сөйтіп Петр Ницик жарақат алып, Ерлан Нұрғалиев 2 күн ес-түссіз жатып, жан тапсырған болатын. Ницикті өлтірмекші болып аяғына дейін жеткізе алмалды. Ал енді жәбірленуші Нұрғалиевті өлтірген туралы біле тұрып, арнайы мекемелерге хабар бермеген. Базаров, Қайырбек Мырзабаев және Акимовқа осы қылмыстық
кодекстің 432 мен және 434 баптар бойынша қылмысы жауапқа тартылуы керек. Соны өтініп отырмыз. Алматының қақ ортасында бірнеше адамды қасақана қаққан оқиғаға қатысы бар екі топ өз ойларын айтып ақталуда. Зардап шеккен азамат рөлдегілер бізді басқа біреумен шатастырып алды десе, көліктегі екі азаматтың анасы әлеуметтік желіге балаларына бөтен біреулердің шабуыл жасағанын айтып, бейне жазба қалдырды. Бұл мәліметтер тергеліп жатқан іске қалай әсер етпек? Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Бірнеше адамды жол ортасында қуалап жүріп қаққан екі көліктің рөлінде ағайындылар болған. Олардың анасы Назира Әлекееваның айтуынша, туыс бауырының туған күнін атап өтіп кафеден шыққан оның екі ұлына танымайтын біреулер тап берген. Екі топтың ерегесінің соңы төбелеске ұласқан. По интернету выложили ДТП. Интернетте Toyota Avensis көлігінің үш жігітті қаққан бейне жазбасы шықты. Ал оған дейін не болғаны түсірілмеген. 25 күні менің ұлым туыс бауырының туған күнін атап өтуге караокеге барады. Сол жерден шыққанда оған белгісіз біреулер тиіскен. Олардың жасы менің ұлымнан әлдеқайда үлкен. Оқиғадан зардап шеккен Сергей Хан қазір ауруханада ем алып жатыр. Аяғы мен қолы сынған оған дәрігерлер ота жасаған. Ол бүгін журналистерге сұхбат берді. Оның айтуынша, көліктегі азаматтар бұларды басқа біреулермен шатастырған болу керек. Көрші ғимаратта көңіл көтеріп отырған азаматтар өзара бір нәрсеге келіспей қалған сияқты. Бұл уақытта біз дүкеннен шыққанбыз. Содан бізге қарап дауыс көтеріп, балағат сөздер айта бастады. Біз де қарап тұрмадық. Ереге сұлғайып жолға шығып кеттік. Екі жігіт көлік отырып жолда бізді қорқытпақ болып айнала жүрді. Біз тоқтаңдар, жағдайды анықтайық деп айғайладық. Ақ көлік біздің алдымызға келіп тоқтай қалғанда, артынан қара көлік келіп қақты. Қалай дегенде де қылмыс болғаны анық. Жасағандар жауапқа тартылады дейді адвокат Есімбол Мамырханов. Бұл әрекеттің бұзақылық бабымен емес, кісі өлтіруге оқталу бабына ауыстырылуы дұрыс дейді ол. Использовали автомобиль в качестве, средств самообороны и прочее. Айыпталушылардың анасының көлікті олар өз қауіпсіздігі үшін қолданды деген желідегі пікірі ақылға сыймайды. Бейне жазбадан анық көрініп тұр. Олардың адамдарды мақсатты түрде қаққаны. Ал екінші айыпталушының құқық қорғау органдарынан қашу оның қылмысын үстемелемейді. Айта кетейік, үш адамды қасақана қаққан екі азаматтың бірі қолға түсті. Аты жөні мәлім, екінші күдікті әлі іздестірілуде. Гүлжан Көленқызы, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы. Елімізде туберкулезге қарсы екпе жасау уақытша тоқтатылды. Бұған вакцина ұсынатын жапониялық компанияның өз өнімдерін қайтарып алуы себеп. Енді денсаулық сақтау министрлігі қажетті дәрі-дәрмекті Үндістаннан сатып алмақ. Өйткені жапондық өндірушінің әлемнің 35 мемлекетіне жөнелткен вакцинасында адам денсаулығына зиянды зат табылған. Сөйтіп, тауарларын кері қайтарған. Ал елімізде жыл сайын жаңа туған 370 мың және бірінші сыныпқа баратын 230 мыңнан аса балаға көк таяқшасы мен басқа да ауруларға қарсы екпе жасалуы қажет. Біз СК Фармация бірыңғай дистрибьютор ретінде ЮНИСЕФпен бірге бірігіп Serum Institute of India өндірген БЦЖ вакцинасын сатып алу жоспарлап жатырмыз. Бұл негізгі толығымен процедуралардың бәрін орындау үшін және жеткізу үшін 2-3 айға жуық уақыт кетеді. Жалпы шамамен бұл 170 елде қолданып жатыр. Бүкіл статистика бойынша бүкіл әлемде 67% балалардың бәрі бұл вакцинамен қолданылады. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Таяу шығыстағы Газа секторында екі жарылыс болып, Хамас қозғалысының 3 мүшесі қаза тапты. Тағы бірнеше адам жарақат алды. Соңғы шабуыл дрон арқылы жүзеге асырылған. Алайда оны кімдер ұйымдастырғаны белгісіз. Израиль екі оқиғаға да еш қатысы жоқ екенін мәлімдеді. Жарылыстардан кейін Газа секторының ішкі істер министрлігі төтенше жағдай жариялап, қауіпсіздікті күшейткен. Жапонияда толассыз жауыннан кейінгі тасқын салдарынан 2 адам көз жұмды. Қаза болған Кюсю аралының тұрғындары. NHK телеарнасының хабарлауынша тасқынның күштілігі сонша көліктерді ағызып әкеткен. Қазір табиғи апатқа байланысты жергілікті билік 850 мың адамды қауіпсіз жерге көшіре бастады. Куәгерлер түсірген видеодан қаланың біраз көшесі су астында қалғанын байқауға болады. Бұдан бөлек толассыз жаңбырдан шаһар сыртындағы өзен арнасынан тасып, маңайдағы елді мекендерді де су басқан. Жапония метеорологиялық қызметі қауіптің 5-ші деңгейін жариялады. Ал зардап шеккендерге көмек көрсету мақсатында Сага префектурасының сұратуымен Жапония қарулы күштері аймаққа әскер аттандырды.
Германия, Ұлыбритания және Франция Біріккен Ұлттар ұйымында Солтүстік Кореяға қатысты бірлескен мәлімдеме жасап, Пхеньянның зымыран ұшырауын сынға алды. Еуропалық мемлекеттер Солтүстік Кореяның бұл әрекеті Біріккен Ұлттар ұйымының қарарына қайшы деп, оның басшысы Ким Чен Ынды келіссөз жүргізуге шақырды. Сондай-ақ зымыран сынағы тоқтамайынша халықаралық санкция алынбайтынын жеткізді. Еске сала кетейік, Пхеньян өткен сенбі күні жақын қашықтықтағы баллистикалық зымыранды тағы сынақтан өткізген болатын. Ел жаңалықтарына ораламыз. Сұрмергендер сайысы. Қарағанды облысындағы Спасск оқу-жаттығу орталығында Алтын үкі 2019 халықаралық кубогі үшін жарыс басталды. Осымен 8-ші рет ұйымдастырылған шараға 5 елдің әскери мергендері қатысып жатыр. Әр елдің мықтылары 5 күн бойы нысана атудан және әскери шеберліктен сайысқа түседі. Одан бөлек полигонда қару-жарақ және әскери техникалар көрмесі ашылды. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Әйелдің қолына қару ұстайтын күн тумасын. Дегенмен мына мылтықтың мықтылығы туралы айтқым келіп тұр. Италияда жасалған Айрекс 160 шабуылдаушы мылтығы 1000 метр қашықтыққа дейінгі нысананы дәл көздейді. Мына үстіңгі ұңғымадан оқ, астынан гранат атылады. Қаруда мін жоқ, алайда оны қолдана білу де өнер. Көздегенін қалтшы бермейтін кәсіби мергендер жиналды. Беларусь, Ресей, Өзбекстан мен Үндістанның және Қазақ елінің әскери элитасының өкілдері 5 күн бойы өз шеберліктерін көрсетеді. Барлығы да дайындықпен келгендерін айтады. Бұған дейінгі жылдары қазақстандық мергендер жүлдені бермей келді. Себебі біздің елдің жігіттеріне туған жердің топырағы күш беріп, рухтандырады екен. Бұл қонақтардың пікірі. Көптеген жарыстарда жергілікті команданың жеңіске жететіні заңды. Себебі ер азамат өз елінде намысқа тырысады. Мергендердің есте сақтау қабілеті мен жылдамдығы маңызды. Сондай-ақ аздаған қулық та артық етпейді. Нысананы көздеу шахмат ойыны сияқты. Әр қадамыңда ойланып барып жүресің. Қарсыластың да іс-әрекетін бақылап отыру маңызды. Жарыстың қызығы енді басталады. Алғашқы күні-ақ әр елдің мергендері шеберліктерін көрсетіп бақты. 2,5 шақырым жолдағы кедергілерден жүріп өтіп, соңғы сәтте нысананы көздеді. Ала келген қару-жарақтарын көрмеге қойды. Қарудың түрі бар. Тапаншадан бастап әскери техниканы әп-сәтте жойып жіберетін гранатометқа дейін көрсетілді. Бір елде бар қару екіншісінде жоқ деп айтуға болмас. 5 елдің армиясы да соңғы үлгідегі қаруды қолданады. Мылтық өз алдына. Қазіргі мергендердің робот көмекшісі бар. Мергендердің қарулары ол әр мергеннің өзіне байланысты. Кейбір мергендерге өз көзіне акустика дейді, сол несіне байланысты әр қайсына әртүрлі мерген мылтықтары арналған. Ұзын қашықтықта, алыс қашықтықта, жақын қашықтықта әртүрлі қашықтықтағы мерген мылтықтары ол әрбір мергеннің өзінің мінездемесіне, өз несіне қабылданған. Бақылаушылар және бақылаушылар бар. Әр мемлекеттен, ол Қытай мемлекетінен, Италия мемлекетінен келіп отыр. Сербия мемлекетінен келіп отыр. Түркмения, Турция мемлекетінен келіп отыр. Және Біріккен Араб Эмираттар елінен келіп отыр. 5 жыл бойы алтын үкі қазақстандық мергендердің қолында болды. Бұл жолы қай елдің ие боларын жарыс нәтижесі көрсетеді. Айтпақшы, жылда бұл шарадан қалмайтын Қырғыз елінің мергендері биыл соңғы сәтте айнып қалған. Жалпы жарысқа 1000-ға жуық мерген қатысуда. Әр жақтан келген әскерилер көрмеге қойылған техникаларын да таныстырды. Мынау әскери техника квадроцикл сағатына 130 км қашықтыққа жетеді. Бұл нағыз кәдімгі жолсыз жерлерге арналған техника. Ақсәуле Байменшіні, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Оңтүстік Кореяда тұратын қазақтар қауымдастығы мен отандастар қоры ынтымақтастық туралы келісімге келді. Кездесу Сеулдегі Қазақстан елшілігінде өтті. Қордың басқарушы директоры Еркін Оңғарбаевтың айтуынша, Корея астанасында қазақтар қауымдастығы құрылады. Қор осы бірлестікке оқулықтар беріп, қазақ тілін үйренуге көмектеседі. Сондай-ақ диаспора өкілдері осы жылдың қазан айында
Түркістан қаласында өтетін отандастар форумына шақырылды. Корея Республикасына қазақстандықтардың көбі жұмыс істеуге және білім алуға барады. Корея азаматтарына үйленгендер де бар. Сонымен қатар отандастар қорының өкілдері Сеулде шетелдегі корейлер қорының басшылығымен кездесу өткізді. Бейресми түрде келген қазақтар бар екен. Олар мысалы осында келіп жұмыс істеп жатыр екен. Солардың мәселесін шешу туралы естіп жатырмыз. Ол проблеманы енді біз өзіміз зерттеуге тырысамыз. Онан кейін Сеул қаласында қазақтар өздерінің тілін, мәдениетін ары қарай ұстану үшін көмек сұрап жатыр. Сондай көмекті көрсетуге түрлі шараларды қолдана бастаймыз. Ақтауда халықаралық туристік форум аясында Каспий маңы мемлекеттерінің 5 шақты кеңесі өтті. Жиында қаузалған басты мәселе Каспий теңізінде туризмді дамыту. Тараптардың ұсыныстары мен алдағы мақсаттары жөнінде тілшіміз баяндасын. Ресей, Әзербайжан, Иран және Түркменстан қарт Каспийді жағалай орналасқан мемлекет өкілдері бүгін Қазақстанда бас қосты. Күн тәртібіндегі басты мәселе Каспий теңізіндегі туризмді дамыту. Халықаралық туризм мәселелерін талқыламас бұрын аймақ әкімінің орынбасары өңірдің бұл бағыттағы өз жоспарымен бөлісті. Туризмді дамыту мақсатында біріншіден Ақтау қаласындағы жағалау аумағында жүйелі жұмыстар жүргізіледі. Себебі бұл негізгі әлеуметтік және жол-көлік инфрақұрылымына ең жақын орналасқан жерлердің бірі. Сонымен қатар бұл бизнестің өркендеуіне жол ашады. Екіншіден, тарихи, мәдени және экологиялық туризмді дамытуды қолға аламыз. Форум аясында туристік сала бойынша 5 шақты кеңес өтті. Онда өткен жылдың тамыз айында Каспий маңы мемлекеттері басшыларының саммитінде қабылданған шешімдердің нәтижелі іске асырылуы сөз болды. Жиында сондай-ақ Каспий жағалауында бірлескен туристік бағыттар ашу мәселелері талқыланды. Күн тәртібінде бірқатар мәселелер шығарылды. Олардың ішінде Каспий теңізіндегі круиз туризмін дамытуы, бірлескен тур маршруттарды дамыту деген сияқты сондай бірқатар мәселелер шығарылды. Жалпы осы 5 шақты консультацияларға бүгінгі күні бізде барлық мемлекеттердің өкілдері қатысып отыр. Әр мемлекет өз тарапынан бірқатар ұсыныстар енгізіп отыр. Енді жалпы осы ұсыныстар ертең қолдау тапса, Каспийдегі туризм одан әрі дамыдады деп сенеміз. Халықаралық туризм форумы саланың дамуына жаңа серпін береді дейді ұйымдастырушылар. Себебі бұл туристік нарық субъектілері мен мемлекет арасындағы өзара тиімді қатынас орнатуға мүмкіндік беретін алаң. Ғазиза Мұхамеджанова, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Қазақстан Республикасы Конституциялық кеңесінің бастамасымен елімізде конституциялық апталық басталды. Бұл Атазан күні қарсаңында ұйымдастырылып отырған арнайы шаралар легі. Соның бірі бүгін Атырауда өтті. Қазақстан Республикасы Конституциясы бірлік, тұрақтылық және өркендеу атты республикалық ғылыми профилактикалық конференцияға Конституциялық кеңес мүшелері, парламент депутаттары, жергілікті атқарушы билік өкілдері, заңгерлер мен өңірдің зиялы қауым өкілдері қатысты. Атазан құрметіне орай өткізіліп жатқан конституциялық апталық Атырауда жалғасын тапты. Негізгі құжат қабылданғалы біздің ел шекарасын берік бекітіп, мемлекет, саясат және қоғам қайраткерлері бірігіп, шын мәніндегі тәуелсіз республиканың қабырғасын қалағаны ақиқат. Конференцияға қатысқан көпшілікте конституцияның еліміздің дамуы үшін қаншалықты маңызды екендігін талқылады. Еліміздің негізгі заңының әлеуетін және мемлекеттілігіміздің қоғамымыздың дамуына қаншалықты алғы шарт болып отырғандығын, осы заңның халыққа беріп отырғандығы, заң нормаларының қаншалықты халықтың өміріне еніп жатқандығы жайлы мәселелер қарастырылады. Еліміздің конституциясы ежелден келе жатқан жарғылармен қатар әлем елдерінің негізгі құжаттарын сарапқа сала отырып жасақталған ерекше құжат. Конституция, она безусловно. Конституция біздің халқымыздың құқықтары мен бостандығын қорғаушы негізгі заң. Мемлекетіміздің әлеуметтік саясатын, экономикалық саясатын қалыптастырады. Сондықтан заңды тек мемлекеттік қызметкерлер ғана емес, еліміздің әрбір азаматы құрмет тұтуы қажет. Жалпылай алғанда біздің ата заң халықаралық пакт талаптарына толық жауап береді. Конституциялық апталық аясындағы іс-шаралар еліміздің барлық аймақтарында өтіп жатыр. Ал мұнайлы өлкеге арнайы келген заңгерлер, адвокаттар алқасының мүшелері мен зиялы қауым өкілдері өңірдегі жоғары оқу орындарының студенттеріне шолу дәрістерін оқиды.
Бекен Айрахым, Темірлан Сұлтанғазы, Атырау, Хабар 24. Бүгінде жазушы көп, оқырман аз. Сыни талқыға түсіп сараптамадан өтпеген соң туындылардың да мән мазмұны сұйылып барады дейді қаламгерлер. Қыркүйек айының басында Нұр-Сұлтан қаласында өтетін Азия елдері қаламгерлерінің бірінші форумы қарсаңында жазушыларды толғандыратын мәселелерді Алуа Махамбет тыңдап қайтқан еді. Сөрелерде кітаптар сіресіп тұр, бірақ оған қандай сұраныс бары белгісіз. Жартысы мемлекеттік тапсырыспен жарық көрсе, дені авторлардың өз қаржыларына шығарған туындылары. Қазіргі кезде мерейтойлық отбасылық шығармалар көбейіп кетті. Сондықтан мыңның ішінен жауһарын табуда қиын болып барады дейді қаламгерлер. Қазір сізге өтірік маған үшін 300-ден астам адамның өтініш жатыр. Одаққа қабылдасаңыз деген. Бірнеше романдар жазып тастаған жазушылар бар. Оны кім оқып отырғанын мен білмеймін. Бірақ жаңағы өзінің мүмкіндігі бар, өзінің материалдық жағдайы бар адамдар кітапты шығарады, сосын кітап өтпейді деп реніш айтады. Баспадан шығатын әрбір шығармаға алдымен әділ рецензия мен сараптамалық комиссияның шешімі керек. Өте осал жері қазір ол сын мәселесі. Қазақта сын құрып кетті. Баяғы Мұхамеджан Қаратаевтардың, Ырымғали Нұрғалиевтардың, Сағат Әшімбаевтардың сындары сияқты әдебиетке сын жоқ қазір. Бүгінде жазушылар одағына 800-ге жуық қаламгер мүше. Олардың арасында мықты сыншылар да жоқ емес, бірақ олардың қаламақысы күнкөрістен артылмаса қайтеді. Проблеманың біреуі сол қаламақы. Өзінің маңдай терімен түндер бойы жазған шығармасын, содан түскен қаржыдан басқа оның басқа ешқандай күнкөріс алатын жері жоқ. Сондықтан біздің қазіргі қаламгерлердің көпшілігі басқа жерлерде жұмыс істейді. Ақынның айтуынша біз әлемдік әдеби үрдістен кенжелеп келеміз. Сапалы шығарма жазып, оны түбегейлі оқырманға жеткізу үшін әдеби агенттер мектебін қалыптастыру керекпіз дейді Бауыржан Жақып. Әдеби агенттер ол кісінің жазған шығармасын баспадан шығару жайы, оның таралымы, оған берілетін қаламақы, оның шет тілдеріне аударылуы, оның кітабының презентациясының өтуі, ол кітапты оқырманға жетуі, соның бәрімен айналысатын адамдар бар. Арнайы мамандар бар. Поэзия әлемінде өзіндік қолтаңбасы бар ақынның әлеуметтік желіде 3000-нан астам оқырманы бар. Бұл да заман талабы. Сондықтан қазақ әдебиеті де заманауи әдіс тәсілдерді меңгергені абзал дейді ол. Алуа Махамбет, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24 Алматыдан. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмам, амандықта қайта жүздескенше.